Бүкіл әлемді қауымда астық іштен танып тағатсыздана күткен референдумның нәтижесі бойынша Ұлыбритания халқы Европалық одақ құрамынан шығу жолын таңдады. Тарихи шара туралы Ернат Қашқынов әңгімелейді. Ұлыбритания халқының шешімі еуроодақты естен тандырып төбеден жай түскенде етті, ал Брекзитті қолдағандардың қуанышында шек жоқ. Тәуелсіз Біріккен Корольдіктің бұлт торлаған аспаны шайдай ашылып, жарқырап күн шықты. Тіпті ауа райы да жайнап сала берді. Енді Еуропалық одақ құрудымға кетіп барады. Бұл егемен елдердің Еуропасын құру жолындағы алғашқы қадам. Біз бірлесе сауда жасап тату көрші, әрі адал дос бола аламыз. Бірақ бұл үшін бас артықтулар мен әнұранның сайланбаған пайдасыз президенттердің түк қажеті жоқ. Енді бізге еуроодақтан шығуды жүйелі түрде жүзеге асыратын пәрменді үкімет керек. Референдумды өткізу бастамасын осы жылдың ақпанда Кэмеронның өзі көтерген болатын. Ол еуроодақ құрамынан шығу мәселесін дауысқа салу арқылы Британияға көші-қон және қаржы саласында ерекше жеңілдіктер берілуін көздеп, одақта қалуды қолдауға үндеген еді. Негізі бұл референдум нәтижесі заңды тұрғыда ешқандай міндет жүктемейді. Бірақ Кэмерон кететінін кесіп айтты. Британия халқы өз қалауымен басқа жолды таңдады. Сондықтан қазанда өтетін консерваторлар конференциясына дейін біз жаңа көшбасшыны сайлауымыз керек. Бұл мен үшін оңай шешім емес. Премьер-министр ретінде корольдіктегі жағдайды жақын арада реттеу үшін қолымнан келгенін жасаймын. Тұрақтылықты сақтап, көшбасшылық тізгінін беру ұлттық мүддемізге сай деп сенемін. Тәртіп бойынша Ұлыбританияның еуроодақтан шығу үдерісі 2 жылға созылады. Таңертең жаңалықты ести сала есім шыға қуандым. Кеудемді керемет сезім кернеп, бойым жеңілдеп сала берді. Біз дауысымызды одақтан шығу үшін бердік. Ұлан асыр той болып жатқандай. Таңғы нәтиже аза бойымды қазағып, көңілімді құлаздырып тастады. Бұл барып тұрған есуастық. Мен мұны экономикалық миссыздық деп түсінемін. Ұлыбританияның Еуропалық одақ құрамынан шыққаны туралы хабар әлемдік қор нарықтарына бірден кері әсер етіп жатыр. Әлемдік мұнай бағасы 6%-ға құлдырады. Брент баррелінің құны 48 доллардан төмендеген. Британдық фунт стерлинг долларға шаққанда соңғы 30 жылдағы ең төменгі деңгейге түсіп 10%-ға құнсызданды. Блумберг мұндай құлдырау әлемдік қаржы дағдарысы кезінде де болмағанын айтады. Лондон биржасының қор көрсеткіші 7, ал Франкфурттікі 10%-ға құлдыраған. Британияның ең ірі Барклайс пен Royal Bank of Scotland банктерінің акциялары сауда басталысымен 33%-ға арзандаған. Англия банкі ішкі нарықты қолдау үшін қосымша демеу ретінде 250 миллиард фунт бөлуге дайын. Сонымен бірге банк қажет болған жағдайда шетелдік валютадағы төлем қабілетін толық қамтамасыз ете алады. Еуроодақтың шаңырағын шайқап, оңаша отау құруды қалайтын елдердің қарасы қалыңдауы бек мүмкін. Францияның ұлттық майдан партиясының жетекшісі Марин Ле Пенде дәл осындай референдум өткізуді ұсынды. Нидерланд ұлтшылдары да еуроодақта қалу қалмау мәселесін дауысқа салу керек деп мәлімдеген. Ернат Қашқынов, Әсемай Сақиев, 24 KZ.